Бәріңізге қайырлы күн. Бүгін сіздермен өте жұп-жұмсақ болып шығатын батонның рецептімен бөлісемін. Ол үшін біз ең алдымен 200 мл қанжылым суымызды құйып алып, біраз қасық секер, біраз қасық тұрожды салып, 10 минут күтеміз. Міне, бізде аштымыз осылай ісініп шықты, 10 минут өтті. Енді үстіне бір шай қасық тұзымызды саламыз да елейміз. Әрі қарай дайын болған қамырымызды ыдысымызға салып алып, үстіне сұйық майды құйып аламыз, жабыстар үшін. Содан соң бетін жауып, бір сағат сүйгенше қоямыз. Келес кезекте дайын болған қамырымызды ұтысымыздан алып. Міне жақсылап ісініп алды қамырымыз. Енді оқтаумен жоямыз. Содан соң осылай жабамыз. Рулетик етіп. Айналасын осылай бітеп шоғыларыңыз керек. Міндетті түрде ашылып кетпес үшін. Қалыпқа салып, жарты сағатқа ісіріп аламыз. Осылай үстін тіліп қысаңыздар болады. Пышақпен. Міне нанымызда көтерілді, енді 180 градусқа 30 минутқа дұғовқаға пісіріп аламыз. Міне біздің батонымызда пісіп шықты, өте жұмсақ әдемі батон шықты. Нандай жұп жұмсақ.